қазақ тілін жойылмақшы. Иә. Тіл ретінде құжаттап жатыр. Бізде мен енді Абай қазақты текке сынаған жоқ негізі. Біздің ұлттың бір осалдығы бар. Менімше осы бір ұрпақ өліп құрмай жүрмейтін сияқты мен. Әуесте латынға қарсы болам. Латынға көшу маған да оңай емес. Нарықтық экономикаға өту үшін дейін біз шок жасадық. Армысыздар, қадірлі қауым. Бүгінгі тіл арнаның қонағы белгілі тілші ғалым, филология ғылымының докторы, профессор Жантас Жақып. Жәке, тіл арнаға қош келдіңіз. Қош көрдік. Сіз саналы ғұмырыңызды десек болады. Осы 82 жылы Қарағанды мемлекеттік университетін бітіргеннен бастап тіл саласында еңбек етіп келе жатырсыз. 40 жылдан асыпты. Егер университеттегі 5 жылды қосқанда, аспирантурасын қосқанда 50 жылға таяп қалды. 47 жыл. Енді осы 47 жылда тілдің әртүрлі саласына қатысты көптеген еңбектер жаздыңыз, тілді зерттедіңіз. Осы тілдің түрлі мәселесін қолданысына қатысты, қазақ тілінің тағдырына қатысты пікірлеріңізді айтып жазып келесіз. Бүгін де осы тіл жайында сізбен бір сұхбаттассақ деп отырмыз. Жәке, сіз зерттеп жүрген мәселенің бірі аударма мәселелері. Осы аудармаға қатысты оқу құралын жаздыңыз, мақалалар жаздыңыз, дәріс оқып жүрсіз. Бүгінгі аударманың жайы, аударманың қазақ тілінің дамуына игі ықпалы мен кейбір басқа да әсері туралы айтсаңыз, әңгімемізді осыдан бастасақ. Жалпы аударма қалай десек те керек нәрсе, болмай қоймайтын нәрсе. Өйткені ұлтаралық қатынас, тағы басқа мәдениетаралық коммуникация дейсіз. Мәдениетаралық қарым-қатынас бар жерде, ол міндетті түрде керек нәрсе. Ол былайша айтқанда объективті, әділетті нәрсе. Енді мәселе сол аудармаға қалай қарауда. Бізде аударма жасыратын жоқ. Совет заманында идеология құралы болды. Және ол аудармада біз орыс тілінен аударсақ та орыс тілінің мүддесі. Ал қазақ тілінен аударсақ орыс тіліне тағы да орыс тілінің мүддесі көзделді. Міне сол стереотип өше қойған жоқ деп айтуға болады. Енді орыс тілінің кеңестік кешегі советтік кезеңдегі ықпалы туралы түсінікті. Біз енді қазір тәуелсіз ел ретінде сол ықпалдан арылатын уақытымыз әлі болған жоқ па? Санамызда қалып қойып тұр ғой. Орыс тілінің басымдығы, орыс тілінің ол дамыған тіл деген нәрсесі. Сол санада қалып қойып тұр. Ол бізде қоғамдық санадан кеткен жоқ әлі. Сол аудармаға да қайтсе де ықпал етеді. Кету үшін не істеуіміз керек? Ол санадан кету үшін адамды түзету керек. Адамды. Енді сіз жаңа аударма советтік дәуірде идеологияның құралы болды дедіңіз. Дегенмен, дәл сол кезеңде біз әлем классиктерін, Нобель сыйлығының лауреаттарын, Хемингуэй, Мопассан, немесе сол орыс әдебиетінің ең көрнекті өкілдері Толстой, Тургенев, Чеховтар сол кезеңде қазақ тіліне аударылды. Аударма сапасы тұрғысынан қарасақ, солар қазіргі аудармалардан кем емес. Оның
сол кезеңде аударманың идеологиядан тыс бір қазақ әдеби тілінің, қазақ көркем тілінің дамуына қосқан игі ықпалы да бар ғой. Оны жоққа шығармаймыз ғой. Иә. Бірақ сол жаңағы Чехов тағыларды, иә, мысалы орыс классиктерін аудардық. Онда да біз соны, иә, осы қазақ әдебиеті дамыса екен деген жоқпыз. Орыс әдебиеті, орыс руханияты қазаққа түсінікті болса екен, қазақ соны білсе екен деген мақсатпен аудардық. Білгеннен кейін, солардың деңгейін, олардың жазушылық шеберлігін меңгергеннен кейін қазақ әдебиетінің деңгейі көтерілуіне ол ықпал ету керек қой. Әрине. Мынау Ислам Жарылғаптың анау что делать кімнің Чернышевский естеу керек. Аудармасы туралы үлкен жазған еңбектері бар. Соны қарап отырсаң, иә, жаңағы шынын айтқанда, иә, орыс руханиятын қазаққа етенелестіру лебі есіп тұр. Ол аудармада да солай болды. Ал және біз бергі 80-ші жылдарға дейін аударма дегенді біз басқаша ұғып көрдік. Сөйтсек, кейін 80-ші жылдары бұл Европада басталды, атап айтқанда Германияда басталды. Оны мен тілмаштықты аудардым, языковое посредничество орысша. Ал тілмаштық бойынша жаңағы біз бұрынғы аударма деп жүргендеріміздің бәрі аударма емес. Аударма деген екі тілді коммуникацияны бір тілді коммуникацияға бар мүмкіндігінше жақындату деген сөз. Ал басқалар, мысалы, бір нәрсені пересказ, мысалы Абай, мысалы Шәкәрімнің Дубровскийді өлеңмен аударған, оны біз аударма емес дедік. Ол да сол тілдік дәнекер, тілмаштық қажет еді. Еркін аудар. Оны еркін аудару деді, еркін аудару емес. Деді ғой. Тілмаштық. Деді, тілмаштық деді. Иә. Ол, міне, аудармаға жаңаша көзқараспен қарау, мына Евразия кеңістігінде сол өткен ғасырдың аяғынан ғана басталды. Иә, солай. Иә. Сосын тағы аударма танудың тарихына қарасақ, Гумбольдттан басталады бұл. Гумбольдт және дұрыс айтады. Аудармашы не түпнұсқаның мүддесін ойлайды, не аударма тілдің мүддесін ойлайды. Сөйтіп, екі жарға кезек соғылып, жөнді дұрыс шығарылмайды. Былайша айтқанда, аудармаға күмәнді көзқарас. Сосын оның шәкірттері, олар неогумбольдттар дейді. Олардың көп және аудармашы болған. Солар бір тілден бір тілге аудару деген мүмкін емес шаруа дейді. Әсіресе ол енді поэзияға қатысты көп айтылады, бірақ олар прозаға қатысты да айтылады. Прозада, поэзия, жалпы аударма туралы айтты. Енді қызықты қараңыз. Енді содан кейінгі мына тілдік зерттеулерді қарап отырмыз ғой. Мысалы, сөздіктегі балама тұрады. Бірақ, мысалы, нан, хлеб. Біздің нанымыз бен орыстың хлебі екеуінің мағыналық жүгі, мағыналық құрамы, мағыналық мазмұны ешқашан бірдей болмайды. Ол түсінік, бірақ ұғым бір ғой енді. Ұғым бір болғанмен, мағыналық жағынан ол дұрыс. Былайша айтқанда, Гумбольдттың анау язык это дух народа
Иә, дух народа. деген деп оқытты ғой бізге идеализмді. Иә. Ол сөйтсек синне фольксекен, синне деген смысл деген сөз екен. Екінші мағынасы. Өзі сам деп те аударылады екен. Сонда тіл халықтың мәнісі ғой негізі, иә? Сонда былайша айтқанда, мысалы орысты қазақ қыла алмайсың, қазақты орыс қыла алмайсың. Сол сияқты бір тілден бір тілге аударғанда ол болмайды. Яғни түпнұсқадағы баламалық деген бұл өте қиын нәрсе. Сондықтан бұрын кішкене бұндай құрсаудан босатыңқырап 20 ғасырдың аяғында бертінде жаңағы тілмаштық, тілдік дәнекерлік дейміз бе, тіларалық дәнекерлік мәселесі шықты. Осылай шықты, бірақ оны пайдаланбады біздің аударма практикасы, аударма жүзесі. Осы жерде Жаке, жаңа сіз өте қызық мәселені айтып отырсыз, Гумбольдттың пікірін алға келтіріп. Аудармадағы жаңа біріншіден аудармашы не сол автордың түпнұсқаның мүддесін көздейді, немесе аударылып отырған тілдің мүддесін көздейді деп. Осы тұрғыдан қарап отырсақ, жаңа Абайдың аудармалары, Әлихан Бөкейханның аудармалары, Алаш қайраткерлерінің аудармалары көбінесе қазақтың тілін, қазақтың оқырманын, қазақтың тілінің мүддесін көздеп аударған. Соған бейімдеп, былайша айтқанда, ұлттың тіліне бейімдеп, соған нұсқан келтірмеу мақсатын көздеп отырып аударған. Барлығы. Сен сұрағыңа өзің жауап берейін деп жатсың. Иә, енді қызығы. Менің сұрайын деп отырғаным, біз енді сол кезеңнің аудармаларын қарағанда осыны көреміз бәрінен. Бірақ 20 ғасырдың сол 30 жылдарына қарай жаңағы айтып отырған алаш қайраткерлер тарих сахнасынан аластатылды ғой енді. Жойылып, олар қуғын-сүргін құрбаны болғаннан кейін аударманың советтік, сіз айтып отырған мектебі. Оған советтік идеология тұрғысынан, советтік тіл білімі тұрғысынан қойылатын принциптер алға шықты да, аудармадағы тең түпнұсқалық, аудармадағы дәлдік, аударманың түпнұсқаға, оның ішінде орыс тіліне сәйкес келуі деген талап күшейіп, біз осы сарынмен келе жатырмыз. Енді осы екі жолдың қайсысы біздің ұстануымыз керек? Қазіргі енді аударманың жаңа деңгейі, 21 ғасырдағы аударма тану ғылымының деңгейі тұрғысынан қарағанда, осы екі бағыттың қай жағынан алып, қандай жерін алмауымыз керек, екеуінің алтын ортасын таба аламыз ба деген тұрғыдан сіз осы пікіріңізді айтсаңыз. Аудармадан келген пайда да көп қой, тіліміз бұзуда да толып жатыр. Ал енді қазір мына антропоцентризм дейді, мен адам өзектік деп жүрсіз, деп жүрмін ғой. Соның ішінде прагматика деген бар. Прагматика. Біз қазір экономикамызда да жалпы прагматизм дәл ортада тұр ғой. Сондықтан осы прагматизмді көздеу керек. Прагматизмді көздеу, ол тілдегі коммуникациядағы прагматика деген мынау адамның, айтқан адамның ойын анау қабылдаған адам барынша балама лайықты түсінуі. Демек, енді осыдан шығады, аудармада біз қазақшаға аудардық па? Қазақ тілінің мүддесін көздеуіміз керек. Ана жаңағы сіз айтып отырған адамдар, ол орыстың мүддесін көздеп аударған жоқ, қазақтың мүддесін көздеп, қазақ тілінің мүддесін көздеп аударды. Ол жерде түпнұсқадан ауытқушылық деген мәселе туындайды, оны қайтеміз дегендей. Түпнұсқадан ауытқушылық болғанда ауытқымасын. Мысалдарын келтірген кейбір қазақ танымына сәйкес мысалдармен де алмастырады ғой алаш қайраткерлері. Оның түпнұсқадан сондай қатты ауытқу жоқ шығар. Қатты ауытқу, бірақ мысалдарын ауыстырады қазақ танымына сәйкес. Мәселе түпнұсқаға нұқсан келтірмеуде ғой. Нұқсан келтірмей, бірақ түпнұсқаны қазаққа түсінікті етіп жеткізу тұрғысынан олар өте дәлдік бар. Және
қазаққа ұғынықтылық түсініктілік жағынан мін таға алмайсыз. Тек келтірілген мысал, жаңа орыс немесе басқа Европа тілдерінің таным түсінігіне, сол тіл иелерінің таным түсінігіне лайықты нәрселер қазаққа бейімделіп беріледі ғой. Айырмашылық осында. Иә, мысалы кім Абай парусты жалау деді. Желкендемей. Одан Лермонтовқа нұқсан келген жоқ. Абай демонды мұңлы шайтан деді. Одан Лермонтовқа Лермонтовтың өлеңінің кереметтігіне ешқандай нұқсан келген жоқ. Абай сонда қазақ түсінсін деп отыр. Әрине. Енді осы тұрғыдан келгенде, енді бұл даладағы қазақ желкенді біле қоймайды. Теңізі жоқ жердегі. Иә, теңізі жоқ жердегі. Сарыарқаның желкенді қайдан білсін? Сарыарқаны еркін жайлап жүрген қазақ желкенді көр. Иә. Қайдан білсін дейсіз ғой ол кезде. Иә. Енді бұл тұрғыдан келгенде, жаңа сіз аударманың мәтіндегі, контекстегі қырын көбірек айтып отырсыз. Осы сөзбе-сөз, жаңа сөзді аударғанда, терминді аударғанда да, мысалы үшін алаш қайраткерлері микроскоп деген терминді Бөкейхан қырағы түтік деп аударды да, мәселен. Осындай нәрсе өте көп. Ол да қазаққа түсінікті болу жағынан. Осыған көзқарасыңыз қалай? Дұрыс қараймын мен. Дұрыс қараймын. Қазаққа түсінікті сөзбен алмастырып аудару керек деп айтасыз. Дұрыс қараймын. Сосын енді оны бар ғой, бізде жаңағы тура орысшасына сай емес деп терминдердің біразын қабылданбауы сол. Иә. Сондықтан да жаңа мысалы біраз аударылып кеткен сөздің өзін, жаңа терминдердің біразын қайтадан орысшаға қайтқанымызды білесің ғой, 250 сөз беді. Иә. Екеуміз жиналыста болғанда. Сенатта жиналыста. Арыстанбек Мұхамедиұлы. Иә, сіз соған қарсы шаптық қой, иә. Сол кезде сол терминдерді сен бастап шаптың. Иә, сіз қолдау көрсеткен, біздің пікірімізді қолдаған сіз болдыңыз. Бұл жағынан пікіріміз бір екен, иә. Міне, сондықтан бұларға аударылып кеткеннен кейін қазақтың санасына сіңіп кетеді да, анау түпнұсқа дейміз бе, басқа тілдегі халықаралық сөздер неше түрлі деп жүр. Солардың бойындағы семантикалық жүк барлығысы өзін өзі автоматты түрде жаңағы сөзге көшеді. Сөйтеді да, енді оған Ахмет Байтұрсынұлынан ол термин жағынан көп мысал келтіруге болады ғой енді, иә? Көп мысал келтіруге болады. Жақсы, енді Жаке, бұл енді аударма туралы сізбен әлі көп бұл әңгімемізді жалғастыра беруге болады. Енді сіздің зерттеп жүрген мәселелеріңіздің басқа да қырларына кішкене уақыт бөлсек деп ойлаймын. Сізбен біз мына сөз түзер деген құрал дайындадық. Бұл енді тіл мәдениетіне, сөз мәдениетіне арналған еңбек болды. Осы тіліміздің тазалығы, тіліміздің мәдениеті қай деңгейде, және осы еңбекті жазу барысында бір белсенді қызмет атқарған автордың бірісіз. Осыдан көргеніңізді, көңілге түйгеніңіз жөнінде айтсаңыз. Бұл байқап отырсаң, бұл жерде тағы да жаңа аударма мәселесіне жанама мәселе болды. Тіл мәдениеті, сөйлеу мәдениеті. Сөйлеу мәдениетінде орыстың сөйлеу құрылымы барлықсы мына санамызға кіріп кетіп, сол қалыпты жағдайға айналып кеткендіктен анау нелердің барлықсы Ахмет Байтұрсынұлы айтқанда орысша оқығандар орысша, татарша оқығанда татарша сөз түзет дегендей. Әркім өзінің ноғайша әркім өзіне қарай тартады дейді. Сөйтеді дегендей, қазақша сөз түзу білмегендіктен, сөз түзу білмегендіктен болып жатқан нәрсе бұл сөйлеу мәдениетіндегі мәселелер. Сіздің байқауыңызша осы сөйлеу мәдениетінде, жазу мәдениетіндегі ең жиі кездесетін кемшілік,
қателер неден байқалады? Мынау кемшіліктер ме? Иә, кемшіліктер осы. Сіз өзіңіз көрген мысал жинадыңыз ғой. Тіл шұбарлау бірінші. Иә. Тілді шұбарлау. Варваризм дейміз ғой. Иә, басқа тілдің сөзін қосу. Иә, бірінші дейсіз. Иә. Бірінші түр. Екіншісі жаңағы калька. Иә, калька. Екіншісі калька. Калькамыз көшіріп аудару. Көшіріп соны орысша құрылыммен сөйлеу. Анау князь Трубецкой бар ғой, таң қалады және ырза болады. Дейді. Тұрандықтар дейді. Оның туранские признаки в нас деген мақаласы бар ғой. Баяғыда Совет үкіметі жарияламай, Германияда жарияланып, кейіннен Германиядан алып келіп, мәдениет және тұрмыс журналында жарияланды сол мақаласы. Сол несінің аты туранские признаки у нас. Сонда біздегі тұрандық нышандары деймін. Енді сонда айтады, мынау тұрандықтар қарапайым ойды қандай жеңіл нақты құрылымдармен берсе, анағұрлым күрделі ойларды сол құрылыммен береді. Иә, оңай жеткізеді. Біз де осылай едік дейді, бізде отырған өзі. Ол славянец. Иә, славянец. Біз де осылай едік, бізді құртқан жебекеңдер деген. Сөйтсек, шындығында, орыстарда неше түрлі оралымдар қаптап кетті ғой. Біз оны үлгі қылмасақ керек еді, оны үлгі қылып кеттік. Үлгі қылдық, ол енді орыс тілінің әсері, орыс тіліне батыс тілдерінің әсері. Және осылай қылуымыз, шиырлап бір нәрсе айту, біздің сөзіміз, сөз түзуіміз, біздің мінезімізге де әсер етті. Біздің қазақтың мінезі де солай болып кетті. Нақты айтудан гөр. Нақты айтудан шиырлап, бір әсер қылып, бұрынғыдай батырлық дейміз бе? Алыстан сермеп па? Наматтық деген жоқ болып кетті. Жақсы. Синтаксистің сондай бір кілтипәні бар сондай. Иә, синтаксистік құрылымнан бұл енді сіз синтаксис маманы ретінде мысалы жиі көретін шығарсыз. Көп көремін. Синтаксистік құрылым. Енді калька туралы сөз қозғап қалдыңыз, Жәке. Осы кальканың тілдің баюына, сөз жасамға бір тигізетін екі ықпалы пайдасы бар ма? Ол кальканы сол жағын айтсаңыз, кальканы кейде осы бір жақты мансұқтау, кальканы теріске шығару, калька болса, соның бәрін жоққа шығару. Енді калькасы тіл бола ма жалпы? Оны сосы туралы айтсаңыз. Осы жақын мәселені осы қырынан бір келіп көрсеңіз. Ол калька қазақ тілінің құрылымын бұзбаса, қазақша сөйлеп тұрса, ол калька. Ұтымды жасалған калька болса дейсіз. Ұтымды жасалған калька болса, оны ондайды мысалы ештен кеш жақсы деген. Иә, мысал көп қой бізге. Көп, өте көп. Қап түбінде біз жатпайды. Иә, ондай көп тұрсыз. Осы алаш қайраткерлерін қарап отырсақ, олар орыстың кейбір мақалдарын, әсіресе Бөкейхан екі тілді жетік білетін маман ретінде, орыстың көптеген мақалдарын осы калька жолымен қазаққа түсінікті қылып әдемі аударады. Жаңа сіз айтқан сияқты ғой енді. Сондықтан бұл жерден калькеден бір жақта жалтыра беруге, қаша беруге болмайды ғой деймін. Болмайды. Жақсы. Өте қызық ой айтып отырсыз. Енді Жәке, өзіңіз зерттеп жүрген мәселенің бірі, бұл мына жоғалған түрік тілдерінің тағдырын, осыны ғылыми жоба ретінде қарастырып жүрсіз, жоғалған тілдердің жоқшысы болып жүрсіз. Осы туралы біраз осы сапар шегіп, ел аралап келдіңіз, осы жөнінде айтсаңыз. Бір нәрсені айтқым келеді. Айтыңыз. Мен енді ақырын әзілдейсің ғой енді, неме? Күнде қаулаға қарап, жүргенде жаңа әзілдейсің ғой. Сол мен Құранды да қараймын. Құранда ұлт жоқ деген сияқты, ұлт мәселесі жоқ деген сияқты айтады ғой. Бірақ Рум деген сүре бар. Соның 22-ші аятында жер мен көктің жаратылуы.
тілдеріңмен өздеріңнің алуан түрлі бояуларың дейміз бе, алуан түрлі сипаттарың Алланың белгісі дейді. Алланың белгісі. Яғни ұлт тілінің ұлт тілінің болуы, тілі алуан түрлі, ұлт тілдері ғой, халықтың тілдерінің болуы. Бұл бізге Алланың белгісі, біздің сипаты деп тұрсыз. Біздің қазақша сөйлеуіміз, қазақ тілді болуымыз Алладан. Сосын сол жаңа аяттың 22-ші аяттың соңында айтады, бұны осының өзінде дейді. Білгендер үшін, білімділер үшін үлкен ғибрат бар, даусыз дейді. Ендеше, жаңағы біз негізі қазір өзіміздің ана тілімізде сөйлемей, ана тілімізде сөйтпей жүргеніміз негізі исламға да толмақ келеді. Құдайдың нәрсесі емес. Солай деп ойлаймын. Сосын жаңағы жойылған тілге көшсек, жойылған тіл бұл тілдің жойылуы деген мен қиын нәрсе емес екенін байқадым. Және ЮНЕСКО-ның эсхатологтар дейміз бе, болжаушыларының айтуы бойынша таяудағы 50 жылда 10 тіл ғана қолданыста қалады. Мен жақтарыңа жылан жұмыртқаласын деймін. Бірақ олар қалай да сүйеніп тұр ғой бір нәрсеге. Жаһандану соған алып барады деген нәрсені айтады. Жаһанданудың несі ғой, жаһандану белгілері. Міне сондықтан қолданыстан деп отырғаны мемлекеттік тіл ретінде қолдану, ресми қолдану деген шығар. Әйтпесе, менің ойымша соңғы қазақ қалғанша қазақ тілі жойылмайды. Айтқаныңыз. Бірақ мен осындайға байланысты мен Моңғолияның Уфса аймағында, сосын Орхон деген сұмында, Нарымбұлақ, Тарилиян деген сұмында Хотың деген этнос тұрады. Бұлардың арғы тегін дәл анықтай алмай жатыр. Біреулер бұлар қырғыздар дейді, біреулер ұйғырлар дейді. Ұйғырлар дейтіндер, сүйенетіндері бұлар негізі Қалдан Бошоқты хан 17-ші ғасырда Шығыс Түркістаннан алып келген. Тұтқын ретінде, егінші ретінде ме, құл ретінде айдап алып келген. Сосын көп адам айдап әкелген, кейіннен бірақ бұларды сан мыңнан асырмапты, өздері жауынгер халық болған екен. Бұлар сөйтіп келгеннен кейін, моңғолдық ортаға дүрбіттермен көрші тұрады. Енді моңғолдық ортаға түскеннен кейін бұлар тілін ұмытқан. Сіз тапқан тілдік деректер, тілдік тарихи деректер осының қай тілге тән сипатының басым екенін көрсетті. Жаңа қырғыз немесе ұйғыр тіліне деген. Қырғызға ұқсатамын. Мынау қос дауыстының келуі. Сосын дыбыстық жүйесі жағынан. Дыбыстық жүйесі жыны қолдануы. Ж тілі болып тұр ғой. Ида бар. Бірақ жыны көп қолданылады. Ж басым ба? Ж біраз қолданылады. Мысалы, жандағанда деген сияқты сөздер бар. Бұлардың сөйтіп бұлардың есінде сөзін қысқасы Патанин 19 ғасырда барғанда да бір Жұмағұл деген жаңа Хотын
біз қазір тілімізді ұмытып барамыз деп сол уақытта айтты. Одан бері 19 ғасырда міне 2 ғасыр болды ғой. Енді қазір хотын сөзі говор ретінде дейміз бе, халқа тілінің ішінде жеке сөздерді білетін ана қалған. Сосын бұлар өздері мұсылман, өздері мұсылманмын деп есептейді, бірақ біздің мұсылмандығымыздың жанында енді бұлардікі қызық енді, оны айтып жатуға ол уақыт кетеді. ортаға байланысты ғой енді. Бұлардың өздерінің бір құрбандық шалуда, жастары үйленгенде, қайтыс болғанда өздері бұны Құран деп ойлайтын сияқты, жаңағы өздерінің Аллаға жалбарынуы, сондай діни фольклоры бар. Соның ішінде жаңағы хотың сөздері қаптап жүр, түркі сөздері. Жақсы. Алла қаласа, жаңғыртамыз ба деп ойлаймын, бірақ бұрынғы алғашқы қалпына келтіру мүмкін емес. Атымен жауабы. Яғни тілде сіз енді тарихи тұрғыдан қалпына келтіріп, сөздік қорын жөндеуге, бірақ ол тілде сөйлейтін адам болмаса, оның өмір сүруі онда өлі тіл ғой. Өлі тілге айналды ғой енді. Бір тілмен бірге бір мәдениет кетеді десеңіз болады. Осы тұрғыдан. Бірақ мәдениеті, бұлардың мәдениеті ішінара қалып қойып тұр. Мұсылмандықпен араласқан. Сіңді ғой. Мұсылмандықпен араласқан жаңағы дәстүр салттары бар. Бірақ біртіндеп ол да әлсірей беретін шығар. Қызықты деп тұрғанда ғылыми тұрғыдан біздің басымыздан аулақ қылсын. Мынау Жүнгода, Қытайда қазақ тілін жойылмақшы. Тіл ретінде құжаттап жатыр. Жойылған тілдер, жойылатын тілдер мұрағаттап жатыр. Деп бөліп тұр ғой олар, бір сатыларға бөліп. Қазақ тілін. Мен оларға айтсам, неге жойылған тіл ретінде, жойылатын тіл ретінде қарайсыздар? Бұлар исчезновение дейді ғой, қауіпті. Нақты ғылыми дерекке негізделген бе, жоқ әлде бұның астарында бір саяси басқа ұстанымдар басым ба? Оларда Жүнгодағы қазақ тілі деген қазақ тілі бар. Ол енді қай жерде болса да қазақ тілі дейді. Қай жерде болса да қазақ тілі бәрібір қазақ тілі ғой. Қазақ тілі ғой. Сондықтан Жүнгодағы қазақ тілі жойылады енді деп отыр олар, ашығын айтып. Олар енді қазір енді сондай бағыт бар ғой, қазақ мектептері жабылып жатыр. Мектептер баяғыдай емес, жастар осыдан бір 15-20 жыл бұрын жастар да мектеп жойылмай тұрғанда қазақша сөйлейтін, қазақша оқитын, тілді жақсы білетін қазақтың ұл-қыздары мол еді. Қазір олардың қатары сиреп бара жатыр. Енді бір 15-20 жылда оларды әкеп алмасақ жоғалтамыз. Жаке, ол Қытайдағы жаңағы басқа мемлекеттегі және жаңағы сол елдегі қазақтардың тілімен айтқанда жан саны аз. Жүнголар жан саны көп. Аз санды, жан саны аз деп айтады ғой. Халық ретінде тағдыр түсінікті ондай нәрсені күтіп тұрған, өйткені енді ол 1,5 миллиард астам халқы бар Қытай сияқты ірі мемлекет өзінің тіл саясатын батыл, ашық, айқын жүргізіп отырған түсінікті. Біздің жағдайымызда өз мемлекетімізде, өз елімізде кейінгі жылдары, әсіресе осы 16 жылмен салыстырғанда, кеше ғана айқын газетіне осындай бір мақала шығыпты. 16 жылғы аралас мектептер 2000-ның сәл үстінде, ал болған болса бүгін 2023 жылға мәлімет бойынша ол 2778, ұмытпасам 2700-дің үстіне көбейген. Орысша оқитын қазақтардың саны артып жатыр. Енді бұл жерде жаңа сіз айтып отырған мәселе тілде сөйлейтін, сол тілде бала жастан меңгерген, оқитын, сол тілде жазатын, сол тілде жетік түсінетін тіл иесі болмаса, ол тілдің сақталу қиын ғой, оның жойылуға өз-өзінен кетіп бара жатқанын көрсетеді. Бұл мәселені түзетудің немесе осы қазақ
баласының орыс мектебінде көп оқуының себебі не? Неге біздің осындай тәуелсіз мемлекетте отырып неге балалар қазақ, неге қазақ баласын сізге орысша оқытады? иә, бір сәл-пәл әрден бастасақ, мынау адам туғанда оның миының сол жақ жарты шарындағы сөйлеуге, ойлауға жауап беретін нейрондар сол баланың 7 атасының аналығы болады екен, нейрондар. Нейрондарды сақталады ғой. Нейрондар аналығы болады. Ол деген анау бұрынғы 7-ші бабасы дейміз бе, сол сонымен жаңа нейрондардың көлемі, саны, қозғалысы деген сияқтылар шамаласып барады. 7 ата бойы осылай жалғасып келеді екен. Ал сондықтан ол бала өзінің 7 атасы қай тілде сөйледі, табиғи даму үшін. Табиғи даму үшін ол өзінің 7 атасы қай тілде сөйледі, сол тілде сөйлеу керек. Сол тілде сөйлеу керек. Сонда табиғи даму бір тарихи үндестік, тарихи санадағы сабақтастық халықтың, адамның дамуына тікелей ықпал етеді дейсіз ғой. Тікелей. Сосын жаңағы нейрондар, мына нейролингвистердің айтуынша, нейрондар 12 жасқа дейін, біз айтқанда бір мүшел. 12 жасқа дейін дейді олар, 12 жасқа дейін аморфты болады екен. Аморфты деп отырған сыңғыш, иілгіш. Ахмет Байтұрсынұлының мүшел жастан кейін, мүшел жасқа дейін ана тіліне білім беріп, мүшел жастан кейін қай қиырға салсаң да, ол шыдап береді дейді ғой. Сол енді оған Ахмет Байтұрсынұлы Алла тағала айтқызып отыр енді, ол нейролингвист деп айта алмаймыз. Бірақ жаңағы 12 жасқа дейін жаңағыға басқа тіл енгізу балаға, бұл жат дене дейміз бе, чужое тело дейді орыстар. Жат дене сияқты әсер етеді екен. Яғни сіздің психологиялық, неврологиялық, психикалық денсаулығыңызға бұзады аномалия. Бұны психолингвистер де, нейролингвистер де айтып жүр осыны. Ол совет үкіметі уақытында ранний двуязычие деген, ерте қостілділік деген шығарды. 80-ші жылдары. Осы сөзіңіз аузыңызда 80-ші жылдары сол советтік қостілділік мәселесі көтерілгенде бір эксперименттер жүріпті мектептерде. Ғалымдар жүргізген осы қостілділіктің бала денсаулығына пайдасы мен зияны деген. Соны бұл советте ғана емес, франкофон Канадада ағылшын, француз қостілділігі бар ғой. Сол балаларды оқытқан кезде, екі тілде оқытқан балалардың 17-18 жасқа келгенде мектеп бітіріп жатқанда көбінің денсаулығының нашарлағанын, әлсіз, әлжуаз болғанын, қабылдау қабілетінің төмендегенін айтады. Ал қазір енді кейбір ғалымдар көп тілді ерте бастан, бала жастан үйренген адам қабілетті болады, тілді жақсы меңгереді дегенді де дәлелдеп айтып жүр. Осының қайсысын сіз дұрыс ұстаным, ғылыми негіз беріп деп айтасыз? Жас кезінде де оның миы ашық болады дейді. Тез қабылдайды. Содан кейін кейін жабылып қалады. Осы жас кезде керемет болады дейді. Ол жаңағы айтқандай, бұл адамзатқа деген қастандық, былайша айтқанда. Енді жаңағы орыс мектебіне беру көбейгені, және бір қызығы, айталық, бұрын өзі түрі қазақ, тәні қазақ, жаны орыстардың балалары барып жүрсе бір сәрі, олай емес. Отбасылары атанасы қазақша сөйлейтіндер де беріп жатыр. Қазақ тілді отбасының балалары.
сол мектепке барып жатыр. Бұл не ғажап. Бұл- Енді ол олай дейсің, сосын қазір осы Астанадағы кез келген мектепке барып есігінің алдында тұршы, Ауласында. Мектептен шыға салып, сынып бөлмесіне шыға салып бір-бірімен орысша сөйлеседі. Қарым-қатынас тілі. Бұның барлығысы біріншіден бізде мен енді Абай қазақты текке сынаған жоқ негізі. Біздің ұлттың бір осалдығы бар. Сен басқа ұлттарды қарашы. Қай ұлтта өзінің осындай туған тілін мемлекеттік тіл дейміз бе, өзінің жеріндегі тілді қай ұлт проблема қылып жатыр? Ана тілін, ұлт тілін дейсіз бе енді? Иә, ана тілін, ұлт тіл. Бізден басқа мен білмеймін, бізден басқа. Яғы өзбектердің орыс болғың келсе әуелі қазақ бол дегендей, бізден басқа түркі тілдері болсын, басқа мен Совет одағындағы бұрынғы ұлттардың қай-қайсысында болсын, бізде мәселе проблема болып, түйткіл болып, кедергі болып жатқан. Біз кішкене дұрысталып келе жатыр еді, міне бір айтайын, бір 10 жыл болған шығар. Қайтаран кейінгі ұрпақ орысша сөйлеп кетті. Бұл енді ұлттың өз мәдениетіне. Солар орысша сөйлейді де, сосын жаңағы ата-анасы мынау қазақша оқи алмайды деп орысшаға берді. Сізге қызық айтайын. Кейбіреулердің мына стереотип бар санасында, қазақ мектебі дұрыстап білім бермейді. Орыс мектебі. Бірақ негізі жоқ қой енді оның. ұбт-дан көріп жүрсіздер ғой, анау қазақ бөліміне, сол мамандыққа қазақ бөліміндегілер 120 балмен әзер түседі. Сол мамандықтағы орыс бөліміне 60-70 балмен түседі. Білімнің несін содан да көруге болады ғой. Бірақ үйтпей тұр ғой. Сондай мәселе бар. Орыстар жақсы оқытады. Ол бұрын біздің құлдық сана әбден таптаурын болып мына мида кіріп кеткен. Менімше осы бір ұрпақ өліп құрмай түзелмейтін сияқты мен. Осы ұрпаққа тіреліп тұр дейсіз ба? Иә. Осы біз кетуіміз керек сияқты. Сосын мүмкін. Өйткені қазір мысалы осы жаңа ғана жап-жаңа мысал. Бір балаға бір қазақ тиісіп жатыр, ана қазақша сөйлеп тұр, ана бала 6 тіл білем дейді. Қазақшасы кішкене қалай не екен? Осы Астананың баласымын, осы бұрынғы Целиноградта туғам деп. Анау мен Қорғандікімін дейді. Сен қазақшаң нашар ғой, мен Қорғандікімін дейді. Сол Қорған қайда? Қарағандының маңында ма? Ресейдегі Қорған шығар. Иә. Ресейдің Қорған. Сен Россияда сен өзі оқымаған боласың ғой, не? Қорғанның қайда екенін білмейсің ба деймін? Қайда екенін білмейсің, география оқыдың ба деп. Оқыдым дейді. Сен географияны білмейсің ғой дейді. Ол білмей тұрғаны заңды. Ол Россияның географиясын оқыды, Қазақстанның географиясын оқыды. Міне, сондай ұрпақ келе жатыр ғой, иә? Біз бір 15 республиканы сартылдатып тұрдық қой. Жәке, сіз енді ұрпақ деп отырсыз ғой. Міне тәуелсіздік алғалы бері 30 жылдан асты, бір ұрпақ алмасты. Бірақ жаңа айтып отырған ағымға қарасаңыз, алдында біз тұрдық қой сол ұрпақтың. Иә. Біз жол бермей тұрған балалардың тілінің шығуына тұрған осы аға буын сол ұрпақ деп есептейсіз бе сонда? Иә. Ол сол ұрпақ, ол мүмкін сіз бір өзімізге ғана қарап, біз ешқандай кедергі жасаған жоқпыз, керісінше біз ана тілге бүйтіп жатырмыз дейміз. Басқа халықты қара. Басқа халықты қара. Сол осы қазір енді сол орыс мектебіне барып жатқандар, мұна біздің немереміз.
Ал біз балаларымызды орысша оқытып, орысша өсірдік. Сол баланың баласы. Ол нәтижесін беріп жатыр ғой. Сіз тәрбиеге орысша сөйлесті. Әлі де солай сөйлеседі. Солар қарай қашанға шейін жалғаса бермек. Бұл енді қашанға шейін жалғаса бермек. Бұны түзетудің қамын жасамасақ, біз онда жаңағы Қытайлар жасап отырған болжамның расқа айналдыруға өзіміз үлес қосқан болып шығамыз ғой. Мынау біз экономикада нарықтық экономикаға өту үшін дейін біз шок жасадық. Ал мына психолингвистикада қостілікке байланысты мәдениеттік лингвистикалық шоктан өту міндетті. Міндетті, дұрыс айтасыз, дұрыс. Ол өтеді қайтсе де, ол объективті нәрсе. Ал біз ол шоққа жолаған, ол шоқ. Алла сақтасын, ол шоқты айтсаң, өзіңді шоқ қылады. Одан өткізу керек еді, барлық ұлтты. Одан өткізе алмадық. Бұл енді отарсыздандыру саясатының бір бөлшегі болу керек еді ғой. Әрине, отарсыздандыру дегенде, кезінде Азатта мүше болды ма? Мен Азатта болғанда отарсыздандырудың бағдарламасын жасағымыз ба? Сіз Азаттан кейін басқа партияға мүше болдыңыз ба? Жоқ. Жоқ, мені мүше қылды. Немеді? Отан. Отан дегенге бізге ұжыммен өттік деп, нені мұндай куәлікті әкеп берген. Жақсы, Жәке. Сарқытты өтті сонда. Жақсы. Енді, Жәке, сіз мұна сөздердің, енді өзіңіз синтаксис маманы болғанмен ол туралы айтсақ көп әңгіме болып кетер. Біздің уақытымызға байланысты сізге бір-екі сұрақ қойғым келіп отыр. Бұл да маңызды мәселенің бірі қазіргі тілдік қолданыстағы. Сіз мына фразологизмдердің жазылуына қатысты, фразологизмдердің мына тіркестік қатынасы жөнінде айтып жүрсіз. Бірнеше рет осыған табанды түрде өз пікіріңізді білдірдіңіз. Осы мәселен жаңа ақ ниет, ақ көңіл, жампида, ата қоныс, бас қосу, ат салысу деген сияқты ат үсті деген сөздер де бар ғой деймін. Осы сөздерге қатысты осылар әр сыңары бөлек жазылу керек, бірге жазбау керек бұларды деп дәлелдеп жүрсіз. Ақ жүрек, деген сөздер. Осы жөнінде қысқаша көпшілікке, тілді тұтынушыларға өзіңіздің пікіріңізді түйіндеп айтып берсеңіз. Себебі мынау біз тілді коммуникацияның құралы бар ғой, әбден дәріптеп, тілдің кумулятивтік, жаңағы когнитивтік қызметін, танымдық қызметін ысырып көлеңкеге тасаға жіберіп отырмыз қазір қоғамда. Ал егер соның тілдің жаңағы ұлттық танымдық бояуын жоғалтқымыз келмесе, біз бұрын соның табиғи түрі қасиеті соны сақтауымыз керек. Табиғи жаңағы ақ жүрек деген бұрыннан ақ және жүрек деген екі сөзден тұр. Оны біріктіріп, біздегілер біріктіріп, біз қазақ сөзінің сөздік құрамының байттық санын көбейттік дейді. Мәселе сан, мәселе онда емес. Онымен ол қазақ сөзінің онымен байымайды. Анау әсіресе солар біріктіріп жазудан тілге ашып айтсаңыз, солар біріктіріп жазудан тілге танымға қандай зиян келтіретінін нақты айтсаңыз. Танымға? Біз жаңа ұлттық бояуын жоғалтамыз оны. Бірінші. Мәселен. Ұлттық колорит дейміз ба? Колорит. Ұлттық колорит, ұлттық бояуын жоғалтамыз. Мысалы, бас қосу
дегенді аламыз ғой Иә, атақонысты айтайық. Атақоныс. Атақоныс дегеннен жақсырақ Иә. түсінікті болатын сияқты көпшілікке. Атақоныс деген, иә, бұны атамекендері бөлек жазу. Иә. Атақоныс дегенде, бұлай сөз қабылдауда, мынау психолингвистикада графика-фонемалық қабылдау деген бар. Бұл бір үлкен стадиясы, және әсіресе бұған орыс психолингвистері қатты мән береді. Бұл кейде жаңағы осы графика-фонемалық не бар ғой, сөздің, қазіргі сөздің неменесін дейміз, мәнісін десем, дәл айтпай отырмын, мәнісін десем, сөздің бағалылығын, сөздің құндылығын жоғалтады екен. Анау бұрынғы табиғи графикалық несін сақтамаса. Сонда жаңағы атақоныс дегенде, бұл сен біріншіден қоныс деген, бұл айтып отырғаны қоныс мекен дегенді білдіріп тұр. Бірақ қандай? Анау бұны эмфаза дейді. Бөлек жазғанда сен қоныстың қандай қоныс, бағасын білесің. Қоныстың бағасын құнын. Атаңның қонысы. Иә, атаңның қонысы. Егер жеке-жеке мысалдармен келтірсек. Тағы қандай бар? Мысалы, ұрда-жықты қос сөз қылып жерді. Аста-төкті ұрда-жықты. Енді жаңағы да деген демеулік, бұл жерде күшейткіш. Әрі бір істен кейін... Аста-төк деген. Бір істен кейін келесістің жылдамдығын, келесістің дереу болғанын білдіріп тұр ол. Анау біріктіргенде ол мағынадан айырылды. Аста-төкті қайтып жазып жүрміз. Осы екеуі бір нәрсе шығар. Екеуі бірдей дефис қойып жазып жүрміз ғой. Ал егер аста-төк дегенде, та деген тіпті атымен жатыс септігі сияқты болып кетті. Жаке, енді ақырындап мына графика мәселесін айтып жатырсыз. Сіз осы әліпби мәселесінде орфографиялық топтың мүшесі болып белсенді қызмет атқардыңыз. Сіздің кейінгі жылдардағы бір... Белсенді демей қойып олар. Белсенді болдыңыз сіз. Сіз мына сыпайылық танытып жатқан сияқтысыз, әйтпесе сіз осы жазған сызғандарыңызды, пікірлеріңізді сол топ мүшелерінің ішіндегі бір белсенді мүшесі ретінде көрдік сізді, жазған сызғаныңызды. Осыған байланысты бір сұрақ қояйын деп отырмын. Мына қазақ әрпі, қазіргі латынға көшсек, қазақ әрпі қазақ руханиятын жаңғыртады депсіз. Жаңартады депсіз. Айта береді екен. Сол жаңғыртады. Айтыңызшы былай көпшілікке түсінікті. Қалай жаңғыртады? Руханиятты қалай жаңғыртады? Сол қызық мәселе. Рухани жаңғыру кезіндегі сол тақырыппен жазған ғой. Бірақ шындығында рухани жаңғыртады деп отырғаным, бұл жерде біз жазудың феноменологиялық сипатын білуіміз керек. Бұл түйсікпен сезіледі. Ол, ғашық бір әрекет емес, түйсікпен сезілетін нәрсе. Жазудың феноменологиясы. Сонда жазу деген сөз бар ғой бізге. Қызық айтайын, қазір жазуымыз істеп жүрміз ғой. Құранда жазылған деген, ол лауху махфузда жазылған деген сияқты тағдырың барлығы. Жазу деген сонымен түбірлес сөз. Кейін алшақтап конверсия дейді ғой бізде, алшақтап кетіп тұр ғой. Сондықтан, біз егер қазір латынға көшсек, мынау орыс кирилл әрпі қашанда өзі жалпы жазу дінмен байланысты ғой. Кирилл әрпі тұрғанда біз орыстық санамыз өшпейді. Осы жерде сөзіңіз аузыңызда. Осы сөзді сізден естідік. Ахмет Байтұрсынұлы біздің
араб графикасын қорғаған баяндамасында 20 ғасырдың басында бұл араб жазуы дейді біздің мәдениетімізбен дінімізбен байланысты, сондықтан бұны өзгерту біздің санамызға, болмысымызға өзгеріс енгізеді деген ой айтады. Сіз бір Стамбулда жасаған баяндамаңызда осыған тоқталдыңыз. Осы жерін қысқаша қайырып айтсаңыз ойыңыз. Ол былай. Стамбулда айтқаным. Мынау Ахмет Байтұрсынұлы мына өзінің жазуын шығарар кезде қоғамымызда болып жатқан жаппай шоқындыру бағдарламасы жасалды ғой. Және қызық болғанда ол сол Ахмет Байтұрсынұлының атамекені Торғай жерінде. Торғай жақтан пункттер ашылып шоқындыратын неше түрлі. Сөйтіп жатты, бұл кәдімгідей бел алып, етек алып бара жатқанын Ахмет Байтұрсынұлы көрді. Ахмет Байтұрсынұлы орыс мектебін бітірген. Қазақ орыс училищесін бітірген. Енді ауылда молдадан хаттанған. Бұл анау жазу тұрғанда мүмкін мен отан үшін, ел үшін дейміз бе, басымның қамы үшін, жанымның тірі қалу үшін шоқынатын шығармын. Бірақ ана жазумен жазып, ана жазумен оқысам, мен өзім мұсылман екенімді, әзелден мұсылман екенімді мен ешқашан ұмытпаймын. Бұл мына біз сондықтан бұл кісі араб негізі жазуды таңдады. Екінші жағынан осы әңгімеңізге мына біз таңбалар өзінің ұстазы Алтынсарин Кириллді таңдады. Кирилл таңдады. Бұл жерде біз мына таңбаларды айтып қалдыңыз ғой. Бұл енді діннен бөлек біз таңбалар жүйесінде семиотикалық жүйеде өмір сүреміз. Осы тұрғыдан алғанда таңбадан таңбаны ауыстыру біздің жүйемізді өзгерту, таңбалар жүйесіне, басқа таңбалар жүйесіне көшу біздің санамызға тікелей әсер етеді деген ге апарасыз ғой. Әрине. Бұл семесфера дегеніміз бұл ноосфераның бір несі бөлігі. Соның саласы бөлігі. Ноосфера деген қалай еді? Ғаламшарлық ақыл дейміз бе? Ғаламшарлық ақыл. Егер сол семесферада таңба өзгерсе, әрине санамызға әсер етеді. Сондықтан жаңа рухани жаңғырамыз деп отырғанымыз сол. Бірақ мен шынымды айтайын енді. Шыныңызды айтыңыз. Мен әуесте латынға қарсы болғанмын. Неге көз қарасыңыз? Бір рет партия ауыстырдыңыз, бір рет жазу ауыстырдыңыз. Бұл қалай ғалымға тән нәрсе ме? Әуесте мен мынандай ойды ғой. Көне түркі жазуын унификациялап, бүгінгі күнге ыңғайлап, көне түркінің жазуын қабылдасақ, біз түркі әлемінде көшбасшы боламыз. Және біздің руханиятымыз сонда қалпына келеді дегендей ой айтқанбыз. Оны журналистер неменеді? Жақып деген бір профессор екен, динозаврды тірілткісі келді деп газетке жазды. Ол 90-шы жылдардың басында осындай ұстаным болды. Бізде осындай көзқараста болдық, Жаке. Сіздің айтып тұрған. Одан кейін латынға көшу маған да оңай емес. Менде қазір мынаумен өткені сөзді, қазір көз шалым деп жүрміз бе, сөзді көру деген бар психолингвистикада. Жаңағы латынмен жазылғанды, жаңағы араб жазуымен жазылғанды біз сөзді көрмейміз. Бір әріптен бүйтіп көлденеңді көлбеулеп әріптеп оқимыз. Әріптеп оқып әзір шығарып аламыз. Көрмейміз. Ол оңай емес, бірақ қалайда біздің санамызды өзгерту үшін Кириллден кеткеніміз дұрыс еді. Сіз енді алдыңғы кезеңнен арылу тұрғысынан айтып тұрсыз ғой. Біздің отарлық кезеңіміздің таңбасы ғой, белгісі. Енді тағы бір сұрақ. Ахмет Байтұрсынұлы әліпби тілге шақ болу керек деді. Сіз әліпбиді тілге бейімдеуіміз керек дедіңіз. Тілді әліпбиге емес, әліпбиді тілге бейімдеу керек дейсіз. Енді Ақаңның ұстанымын тікелей жалғастырып отырсыз, осы пікіріңізді бір сөзбен қайырсаңыз. Бір сөзбен қайырғанда, әуелі бізде қай дыбыс бар енді? Ақаң 28
дыбыс барын анықтап береді. Ахаңның әліпбидегі, иә. Біздің тілімізде яғни 28 дыбыс. Дыбыс бар. Сол 28 дыбысқа 28 таңба. Біз Ф, В, Х, тағы немен? Ц. Толып жатыр. Соларды неге? Оларды неге керек? Сол айтқаным. Жақсы. Содан кейін, сол тіліміздегі дыбыстармен, басқа тілден енген сөз сол тіліміздегі дыбыстармен дыбыстауымыз керек. Солай жазып, солай дыбыстасақ, сонда ол біздің тілімізге табиғи болады. Мысалы, қазір самауырды мен орыс сөз дегім келмейді. Бәтінгенде орыс сөз дегім келмейді. Икемделіп алынды ғой бізге. Өз таңбамызбен жазылды ғой. Оның бәрінің себебі біздің ғылымымызда қостілділікке байланысты интерференция деген болды. Интерференцияны, қазір де солай, интерференцияны бәрі кемшілік, қостілділіктегі кемшілік, осалдық ретінде бағалайды, солай үйретеді. Ол интерференция табиғи нәрсе. Бізден басқа тағы бір әңгіме айтсайшы соған байланысты. Бір философ кісі негізі жезқазған жақтың кісісі. Бұл соғысқа қатысқан, солның бір әңгімесі. Бұл кісі Мәскеу университетін бітірген философиясын. Сол соғыстан кейін қалып оқып студент болған. Содан кейін бір күні жаңа философ профессор әйел сіз қалыңызшы деп айтты дейді. Сосын сіз қазақсыз ба деп айтты. Қазақпын. Қазақпын депті ол. Сонда жаңа орысшылап айтты, мне очень жаль. Қазақ деген қандай халық екенін мен білемін. 30-шы жылдары мен ашаршылық жылдары Қазақстанда болдым. Итеріп көмек. Мен қазақ деген халықты білемін. Олар өте рухани мықты халық. Сосын, менің кінәм не екенін білмей отырмын. Сіз неге акцентсіз сөйлейсіз орысша? Сізден басқа ұлттарды көріп отырған жоқсыз. Грузиндерді мысалға алып отыр. Хохолдар украиндар. Акценттен айырылу, сіз айтып отырған ұлттық колоритіңді жоғалтыпсың ғой дегенді айтып тұр ғой, иә? Сіз бұл жақсы емес деп айтты. Жақсы. Неге біздің қазақ сондай осындай болды? Мұхырчан деген аударманың керемет маманы. Бүкіл орыстардан Мұхырчанға жүрген ғой. Аты кім? Арнольд пе еді? Соның мен сөйлегенін естідім. Неден? Телевизордан. Алыстан айқайлап тұр, мен армянмын деп. Бірақ ол аударманың керемет маманы. Аударманың қыр-сырын терең меңгереді, бірақ сөйлеген кезде өзі тілде орыс тілін жетік меңгере тұрып, өзінің сипатын сақтап қалған дейсіз ғой. Сосын Шәкір ағам Ибраев Мәскеуде аспирантурада болды. Шығыстану. Содан бір жатақханада жатады екен. Содан біреуі педнауыққа қорғайын деп жүр, біреуі филология орыс тіліне. Екеуі де орыс тілін маманы, екі грузин. Содан біз отырамыз дейді, екеуі бір-бірімен грузинше сөйлеседі дейді. Орыс тілін мамандары. Сосын жаңа шәкеңдер айтпай ма? Сендер русовет емесіңдер ме? Русовет емес, сендер білесіңдер ғой, бізге ортақ тілде сөйлесіңдер істеген. Сонда айтады, ұят емес пе, екеуміз де грузинбіз деп. Біз қашан қазақ осылай екі қазақ отырып алып орысша сөйлегенге ұялатын деңгейге жетеді екенбіз, Жәке? Мен енді, бұлай түңіле бергім келмейді. Бірақ мынау кешегі күні президентіміздің айтқанмен қазақ тілін этносаралық тіл болатынына сенімдімін.
өте жақсы сөз. дегеніне, иә, сенімдімін дегеніне қарағанда, мен де сенімді болғым Иә, келеді соған. әрине, сенуіміз керек, басқа жол жоқ қой. Иә. Сенуіміз керек, соны жүзеге асыруымыз керек. Иә. Жәке, бүгінгі біздің тіл арнамызға келіп, тамаша өзіңіздің ғылыми негізделген пікірлеріңізді, тосын пікірлеріңізді, өзіндік ерекше пікірлеріңізді айтқаныңызға көп-көп рахмет. Сіздің деніңізге саулық, шығармашылығыңызға табыс тілейміз. Тіл тұғыры биік, ел мерейі үстем болсын.